Ұлттық валютамыз ел ішіне тұңғыш рет Тараз қаласынан тараған. Сондықтан осы шаһарда теңгеге арналған ескерткіш бар. Стелла тәрпі таңбасы мен диаметрі 120 сантиметрді құрайтын тиыннан тұрады. Салмағы жарты тоннаға жуық. Бір ғырында 15-ші қараша 1993 жылы елбасы жарлығымен Қазақстан аумағында төл валютамыздың енгізілгені жазылған. Стелла қаланың көрікті орындарының бірінде орналасқан, оның маңында көпшілік кешкілік серуен құрып, түрлі шаралар өткізіліп тұрады. Бірінші банкноттар Англияда шығарылып басылды. Және олар осы біздің Тараз жерімізге жеткізілген болатын. Енді осы жерден біздің Тараздан бүкіл аймақтарға, мемлекетіміздің бүкіл аймақтарына ақша ресми түрде таратылған болатын.